Кезекті сабағымыз координаталық жазықтық, координаталар жүйесі. Координаталық жазықтық, координаталар жүйесінің ең басты ұғымдары бұл координаталық осьтер. Координаталық осьтер дегеніміз өзара перпендикуляр, көлденең және вертикал бағытта орналасатын екі сан түзуінен құралады. Мында көлденең салынған координаталық түзуді абсисса осі деп атайды. Абсисса осі. Ал оны x арқылы білдейміз. Абсисса осі немесе ox осі. X осі деп айта береді. X осі бұл. X арқын білдейміз. Алла тигінен салынған координаталық түзуді ол ордината өсі деп аталады. Немесе оны о игр деп оны игр әрпімен белгілеп қоямыз. Ал координаталар басы ол жаңағы о нүктесі болады. Сонда о икс өсіміз о икс өсін абсисса өсі деп атайтын болдық. Абсисса өсі және ой көргөсін ордината өсі. Ордината өсі. Жаңа бұл ой ой көргөстер жаңағы координаталар бастары беттесетін бір-біріне перпендикуляр екі координаталық түзу деген сөз. Координаталық түзу болу үшін біз жаңағы бірлік кесіндер алуға тиістіміз, координата басы болуға тиісті. Олай болса мұнда бір бір деген сандарды берсек, басқа барлық сандарды координаталар үстерінде біз салатынымызды бұны жақсы білеміз. Координаталық үстердің қиылысу нүктесін жаңағы координата басы деп атайды. Координаталар жүйесі бар жазықтықты координата жазықтық деп атайды. Сонда координата жазықтық деген термин жазықтыққа және координаталар жүйесі берілді деген мағынаны білдіреді. Нүктенің координаталар. Біз жаңа координата жазықтықта координаталар бойынша нүктені салу және берілген нүктенің координаталарын табу байланысты сұрақтарға жауап бере аламыз. Жалпы нүктенің координаталарын жазған кезде бірінші орынға абсиссаны немесе x-тің мәні жазылады да, екінші орынға ордината y-тің мәні жазылады. Немесе бізде жаңа нүктенің координатасы x y түрінде. Бұл жаңағы а деген нүктенің координатасы болатын болса, ол былай жазылады. Сонда бірінші орында x-тің мәні тұру керек, екінші орында y-тің мәні тұру керек. Нүкте абсисса өзіне тиісті болса, оның ординатасы 0-ға тең болады. Мысалы бізге абсисса өзіне тиісті v деген нүкте берілсін. Онда оның абсиссасы x, ординатасы 0 түрінде болады деген сөз. Және ордината өзіне тиісті қандай бір c деген нүкте берілсе, онда оның абсиссасы 0-ға тең. Ординатасы арқылы жазылған мынандай нүктелер болуға тиісті. Біз координаталар үстінде координата жазықтықта берілген кез келген нүктенің координатасын қалай табу туралы алып көрейік. Мұнда d нүктесі болсын. D нүктесінің координатасын табу үшін біз d нүктесінен абсисса өсіне перпендикуляр түсіреміз. Және d нүктесінен ордината өсіне перпендикуляр түсіреміз. Абсисса өсінде ол а деген нүкте болсын, ордината өсінде v деген нүкте болсын. Олай болса жаңағы бізге беріліп отырған d нүктесі
абсциссасы А-ға тең, арифметасы В-ге тең нүкте ретінде анықталады. Оны осылай жазып көрсетеміз. А деген нүктесі А-Б координатасы бар нүктелер дегенде. Жай керісінше енді бізге тағы бір нүкте берілсін. Е нүктесі ол жаңағы минус 3 және 2 деген нүкте болсын. Жай бұл жерде біз бірлік кесіндіні алған болуға тиістіміз. Мұнда 1 және 1. Жай бұл абсциссасы минус 3. Сондықтан біз абсцисса өсінде минус 1, минус 2, минус 3-ті белгілейміз. Минус 3. Ал ордината өсінде 2-ні белгілейміз. 1, 2. Енді осы минус 3 2 нүктелерінен перпендикуляр жүргіземіз қиылысу нүктесінде және біздің E нүктесі шығады. E нүктесі шығады. Сонда жаңа берілген координаттар бойынша нүктеміз салуға болады екен. Берілген координаттар абсцисса өсіне, ординат өсіне олардан перпендикуляр жүргіземіз де сол екі перпендикулярдың қиылысу нүктесінде бізге қажетті нүкте салынып жатыр деген сөз. Олай болса координата жаздық та берілген нүктенің координатасын табуға болады және берілген координаттар бойынша нүктені салуға болатынына біз көз жеткіздік. Енді бізге бір маңызды ұғым ол координаталық ширек ұғымы. Координаталық түзулер жаңағы жазықтықты төрт бөлікке бөлетін біз көріп отырмыз. Төрт бөлік. Бұларды ширектер деп атайды бөліктерді. Бірінші ширек, екінші ширек, үшінші ширек және төртінші ширек деп аталады. Бірінші ширектегі сандардың ерекшелігі. Бірінші ширекте жаңағы нүктенің абсциссасы, ординатасы екеуі де оң сандар болып келеді. Сондықтан бұл жердегі нүктелердің таңбасын жазып өтсек, бірінші ширектегі таңбалар плюс және плюс деген таңбамен алынады. Ал екінші ширектегі нүктелер абсциссасы минус, ординатасы плюс болады. На түріндегі нүктелер болады. Ал үшінші ширектегі нүктелер біз көріп отырмыз. Бұнда абсциссасы да, ординатасы да минус болады. А төртінші ширекте ординатасы минус, абсциссасы плюс болу керек. Немесе ол плюс, минус түріндегі нүктелер болады деген сөз. Сондықтан жаңағы ширектердегі нүктелердің координаттарының таңбалары арқылы ерекшеленіп отырады деген сөз. Жаңа бізге мысал тікбұрышты координаттар жүйесін сызып, координаттар берілген нүктелерді белгілеңдер деген есеп екен. Есептер беріліп отыр бізге. Жаңа бұнда бізге абсциссасы 2-ге тең болатын, ординатасы 3-ге тең болатын нүктені белгілеу керек болды. Жаңа бұл нүктені біз А десек, ол жаңағы 2 және 3 деген нүкте болу керек деген сөз. Жаңа екінші нүктені біз В деп белгіледік. В нүктесінің координаттары минус 4 және минус 2 деген нүкте. Үшінші нүктені біз С нүктесі деп белгілеп алайық. С нүктесінің координаттары минус 1 және 0 болу керек екен. Енді осыларды берілген координаталық жазықтықта белгілеп көрсетейік біз. X, Y, O. Бірінші нүктеміз ол. Бірінші ширекте жататын көрініп тұр бізге, өйткені екі координатасы да оң таңбалы. Мұнда бірлік кесінде олайық. Y көсінде бірлік кесінде мынау болсын. Біз абсциссасы 2-ге тең. Абсциссасы 2, абсцисса өсінен 2-ні белгілейміз. Ал ордината өсінде ол 3 болу керек. 3-ті белгілейміз. Содан жаңағы
Absis ösündeki 2'ye perpendiküler duruzamız. Aritnat ösündeki 3'ü, aritnat ösüne perpendiküler jüzemiz. Bu da 2'nin kıyılısında aşağı oturgan nükte bu. A nüktesi olur eken. Jaso sıyaqtı. V nüktesini belirlew kerek. V nükte bu 3-nji rekte jatkan körünüp otur ötkeni. Absisasta aritnatasta minus tambalsandar. Absisası minus 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 degen san. Al aritnatası minus 2, minus 1, minus 2. Minus 4'ten absisa ösüne perpendiküler, minus 2'den aritnata ösüne perpendiküler jürgüzemiz. Kıyılысында шыққан нүкте бұл V нүктесі болады. Ал енді S нүктесі минус 1, 0. Абсиссасы өсінде минус 1, аритнатасы 0. Бұл абсисса өсінде жататын нүктелер дегенді жоғарда. Біз атап өткіміз, сондықтан бұл нүкте абсисса өсінде минус 1 де жататын нүкте. Абсисса өсінде минус 1 деген нүкте. Sonunda bizge berilgen nükteler A, B'si nüktelerin belirleyip çıktık. İkinci misal, koordinatal jazdıktağı A, B'si de kvadratının 3'te 5'nin koordinatları berilgen eken. Ostır arqılı kvadratı salımız gerek. Ja, A nüktesi ol minus 2, 1. Biz aldımen birlik kesimlerdi bildik koyaq bunda 1. Ordinata ösündegi birlik kesimde 1 bosumda. Biz absisa ösünde minus 2 alamız. Absisa ösünde minus 1. Minus 2. Al ordinata ösünde 1 dala dekeniz. Sonunda 1 men 2'nin kıyılısında. Немесе жабыздың бұл А нүктесі болу керек екен. А нүктесі болу керек. Жаңа В нүктесі минус 3, 3. Ол 3-ші жиректе жататын түсінікті болды. Минус 3. Минус 3 және минус 2. Минус 1. Минус 2. Да, V нүктесі мұнда. Да, S нүктесі 1-де 2. Минус 3, минус 2, минус 2, 1. S нүктесі 1-де 2. Сонда бұл квадраттың AB қабырғасында келеді деген сөз. Нүктесінде бұл 1-де 0 деп алуымыз керек сияқты. Өйткені 1-де 2-ге кетсе сол квадрат шықпайтындай жағдайда отыр екен. Мүслейбіз оны бұлай қарастырмыз қолатында. Енді шаршының келесі қабырғасы. Мұнда 1. Ол мына жерге таман келетін сияқты болып тұр. Шаршы үшін. Бұл деген сөз бір-бірлік солға қарай кету керек мынау енді келесіде. Қайтып мына қабырғадан бір-бірлік төмен қарай түсу керек. Сонда бұл абсисса аритнат өсінің бойында
Минус 3 деген нүктөгө келедин көрүнөт. Минус 3 бул жана С нүктөсү, мында Д нүктөсү. Минус 3 деген координата нүктө. Абсциссинин боюнда. Сонда бизде Д нүктөсүнүн координатасы 0 жана минус 3 деген нүктө болотун байкап жатыр. Жаттыгу эсептер келик. Бул жерде координата жаздык да, координаталар боюнча берилген нүктөлөргө катышты кортундура айтат экенбиз. Берилген нүктөлөр биринчиде абсцисса үстүндө, бир координата үстүндө жатат нүктөлөрдү табып координаталык жүйөдө билдиңдер. Бунда абсцисса үстүндө жатат нүктөлөр алар координатасы 0 тең болгон нүктөлөр болууга тийиштүү. Сондуктан мындай нүктөлөр мында С 4 0 жана 0 0 координатасы 0 тең болгон ушундай эки нүктө бар экен. Ал абсциссасы 0 тең болгон нүктөлөр дегенибиз координата үстүндө жатат нүктөлөр алар. Буларды жанагы кызыл түскө белгилеп коёк. Сызык байгасын. 0 минус 1 жана 0 минус 3. Бул жерде 0 0 деген нүктө бул абсцисса үстүндө да жатат, координата үстүндө да жатат. Ал координаталар басында болгондуктан экөөсүнүн келиши болууга тийиштүү. Ушундай нүктөлөрдү белгилөөбүз керек экен. Биз алдымен абсцисса үстүндөгү нүктөлөрдү белгилейик. Ал жанагы координатасы 0 тең С 4 0 деген нүктө. С 4 0 деген нүктө. 1 2 3 4. Бул нүктө С нүктөсү. Жана 0 0 деген нүктө бул О нүктөсү. Бул О нүктөсү. Ал энди координата үстүндө жатат нүктөлөрдү билдик. Бул 0 минус 1. 0 минус 1. Минус 1. Бул В нүктөсү. В нүктөсү. Жана 0 0 нүктөсү бол белгилүү тур. G нүктөсү бул 0 минус 3. G нүктөсү 0 минус 3. Жерде минус 2 минус 3. Бул G нүктөсү. G нүктөсү. Бизге FC OG 4 бурчусу керек. V C O G. Бунун да кыйылсатын эки төрт бурчтун биригүү иретинде сызылатындай экен. Мындай фигура сызылды. Жаттыгу 2. А, Б, С, Д деген координаталар боюнча берилген. А, Б, С, Д төрт бурчунун периметри менен ауданын табуу керек. Биз берилген координаталар боюнча нүктөлөрдү саламыз. Ал үчүн жанагы координаталар үстөрүн багыттарын билдик коёк. X өсү, Y өсү. А нүктөсү минус 1, минус 1. Бул жанагы бирлик кесиндини мындай деп алайык. Бирлик кесинди. Алай болсо минус 1 жана минус 1 болот. Бул А нүктөсү мында. Б нүктөсү минус 3, минус 1.
Arkadaşlar, minus 2, minus 3, minus 1. Daha gidiyorduk. A nüktesi, onda V nüktesi. Şöyle, C nüktesi minus 3, 4. Şöyle, 2, 3, 4. Minus 3. 4 de nükte. Bu C nüktesi. Şimdi D nüktesi minus 1, 4. D nüktesi. Neyse bizde nanday. 4 burç payda var jatır. Jaws 4 burçtun perimetrin jene audan tabuğa test ekemiz. Perimetrin jene audan tabuğa testimiz. Ол үшін жаңағы бұл тік төрт бұрыш екені түсінікті болды. Тік төрт бұрыштың ұзындығы ені. Біз координаталық жүйедегі нүктелердің арақашығын табу үшін оның сәйкес координаттарын бір-бірінен азайтуға тиістіміз. Координаталық түзу бойында деп есептейміз бұл жерде. Мұндағы AB тең CD ол болады. Мұнда минус 3, мұнда минус 1. Минус 1-ден азайтамыз. Минус 3-ті. Тен. Минус 1, плюс 3. Немесе бұл. 2-ке тен екен түсінікті болады. Жай бізге тағыда A-ды. A-ды тен. С-ба. Ол жағы ординатларын бір-бірін азайтқанда шығу керек. Біз азайтамыз. Ординатасы 4 және минус 1. 4 азайтамыз. Минус 1-ге. Бұнда тең болады бұл. 5. Олай болса тік 4 бұрыштың ені. 2-ге тең екен. Ал ұзындығы 5-ге тең. Бұдан жаңағы периметрін есептейміз. Периметрден 2 A плюс V деген формулаға емес есептелу керек. Мұнда A 2-ге тең, 2 көбейтілген 2 қосу 5. Немесе 14 бірлік кетеді екен. Ал ауданы S тең. A көбейтілген V деген бұрынғы есептеріне 2 көбейтілген 5 тең 10 квадрат бірлікке тең болатындығы көрініп жатыр. Осымен кезекті сабағымызды аяқтаймыз.